ақпаратты қорғау ұғымын қалай түсінесің? Компьютерде жұмыс жасаған кезде кез келген ақпаратты қорғай білу өте маңызды. Есептеу техникасында ақпаратты қорғау түсінігі кеңінен таралған. Ол компьютердің жұмыс істеу сенімділігін, деректердің мүлтіксіз сақталуын қамтамасыз етеді. Ақпаратты қорғау ақпаратты рұқсатсыз таратудан, оны рұқсатсыз өшіруден, рұқсатсыз көшірмесін жасаудан, бұғаттаудан қорғау үшін жүргізілетін шаралар. Ақпаратты қорғау шараларына компьютерді қорғау, құжаттарды вирустан қорғау, бұғаттау және қауіпсіз парольдер қолдануды жатқызуға болады. Компьютерлік вирустар тарихы дербес компьютерлер пайда болған уақыттан басталады. Вирустар жылдам тарайды, әрі тез көбейеді. Вирус бұл өзінің көшірмелерін жасап, басқа программаларға енетін зиянды программа. Вирус жұққан программалар зақымдалған немесе вирус жұққан программалар деп аталады. Вирустардың таралу жолдары ақпарат тасымалдаушы құрылғылар, интернет және компьютерлік желілері арқылы таралады. Компьютерде вирус пайда болған кезде компьютер баяу жұмыс істейді. Программалар оқыстан жұмысын тоқтатады, немесе жұмыс істемейді. Экранда бөгде символдар, хабарламалар шығады. Компьютер жұмысында жиі тұрып қалулар, жаңылысулар болады. Дискі жадының немесе жедел жадының көлемі кенеттен азаяды. Дискідегі файлдар саны көбейеді. Файлдар мен бумалар жоғалады, немесе олардың ішіндегілер бұрмаланады. Компьютерлік вирустардың ең көп таралу көзі интернет. Сондықтан интернетке кірмес бұрын сақтану шараларын қолға алу қажет. Вирустан сақтану үшін біріншіден компьютерге антивирустық программаны орнату және кез келген ақпарат тасымалдаушысын антивирустық программамен тексеру керек, яғни флешка кез келген тасымалдаушы құралды. Екіншіден, ақпараттардың қосалқы көшірмесін жасау қажет, яғни қандайда бір құжаттарымыздың көшірмесін жасап қоюымыз қажет. Үшіншіден, лицензиясы жоқ программаларды қолданбау керек. Өзімізге қажетті программаларды интернеттен скачать еткенде, лицензиясы жоқ программаны скачать етпеуіміз қажет. Төртіншіден, антивирустық программаны әрдайым жаңартып отыру қажет. Кеңінен тараған антивирустық программаларға Kaspersky, Dr. Web, Norton, Asset Note 32, Avast және тағы басқаларды жатқызуға болады. Компьютердегі ақпаратты қорғау үшін оған пароль орнатылады. Бұл компьютерді қорғаудың кеңінен таралған тәсілдерінің бірі. Пароль ақпараттарды қорғауға арналған жасырын сөз немесе таңбалар жиыны. Парольдер ақпаратты рұқсатсыз кіруден сақтау үшін қолданылады. Ал мұрағаттау құжаттың, файлдың ақпараттық өлшемін кішірейту, кең тараған мұрағаттау программаларына WinRAR, WinZip жатады.